Есімім Алмаш, Тараз қаласынан Шу өңірінде Баласағым деген жеріне дүниеге келгенмін. 1990 жылғымын, қазір 9 жасым 32-де. Сол ауылда 9-шы сыныпқа дейін оқып, Алматы қаласына келдім. Алматыда 4-ші лицейде оқыдым. 4-ші лицей тамамдағаннан кейін сол аралықта жолдасыммен қалада танысып, отбасы құрдық. Қазір 4 баланың анасымын, Меркі өңіріне келінмін. Жолдасыммен отау құрғаннан кейін оқуды екеміз бірге оқыдық. Ол универде, мен колледжде оқыдым. Сөйтіп оқуды тамамдап біткенше мен қызым болды. Одан кейін ұлым болды. Артынша екі кішкентайым бар, аралары жақын. Алмашпен біз 10 жыл бұрын танысқанбыз жолдасым. Оның жолдасы мен жолдасым екеуі дос. Содан бері араласамыз. Колледждің соңғы курсына келген кезде тұрмыс құрдық екеміз. Универді, одан кейін мен колледжді бірге отбасылық өмірде бірге жалғастырдық. Екеуміз де оқуымызды тастамадық. Аяғына дейін ата-анамыздың, жолдасымның ата-анасы бар. Сол кісілердің арқасында оқуымды бітіріп шықтым мен де. Ол да ол қызым дүниеге келді. Оны енем қарап берді. Одан кейін екінші ұлым Омар дүниеге келді. Оны енем 6 айынан алып кетіп, өзі қызымды да ұлымды да осы мектепке, біреу садикке барғанша енем қарап берді. Ауылда өзі апасы өсірді, өзі тамағын берді, бар жағдайын өз жасады. Омар дүниеге келгенде біз осы Кеңсайға көшіп келдік. Жолдасым екеміз кішкентай ғана 2 бөлмелі үй сатып алдық. Дача ғой, жоғарыда ол. Осы жерде, осы Кеңсайда жоғарғы неде, жоғар жағында тұратын, екі бөлмелі де. Ол кезде біз қатты бір-бірімізге не істемейтін біз, келмейтінбіз үйімізге, нелерге барып отыратын жерлерде, отырыстарда отыратын біз бірге. Біраз квартирада тұрдық өзімізде бір 2-3 жылдай. Сонымен жолдасым екеміз квартирада ұжымен шыдамаймын квартирада. Қашанғы біреудің үйінде тұрамыз, қашанғы не істейміз, өзіміз неге үйлі болмаймыз. Кішкентай жер болса да бір нәрсе алайық деп. Кредит дегенді мен жолдасым вообще білмейді десем де болады, ондай да не қылмайтын. Кредит алайық деп мен не қылдым, қинап, соны ол төлей алмаймыз деп, сонымен екеуміз рисковать еттік, кредит алдық. Бір 2 күнде 2 банктен кредит өзім барып шығардым мен. Осындай бірінші банктен барып 700 мың ба, 800 мың шығарып алдым. Екінші кредитімді 700 мың шығарып алдық. Сонымен 1 500 000 болды ма. Сол кезде енді ол кезде ақшаның несі еді ғой. Сонымен екеуміз бір айдай үй іздедік, қаланы іздедік, поселоктарды іздедік. Ақшамызды еще қайда қоярымызды білмейміз. Біресе аняққа қоямыз, біресе еще квартирада ғой. Есігі де бір қатты не қылмайды. Пештің ішіне салып қоямыз орап. Ол еще біреуде болды бір оқиға, жанып кетпесін деп енді ол кезде жаз болатын. Қайта сол жақта әйтеуір әр жерге бір тығып жүріп. Ақшаны шашсаң ол бекерге шашылып кетеді ақша деген. Қазір тұрса қазір жоқ болып кеткен өзің де байқамай қаласың. Екеуміз шетін бұзбай долларға арбастадық та, и сол доллар күйінде сақтадық үйді тапқанша. Үйді оңынан әйтеуір тез ақ табылды. Әр қаланы бір не іздедік, әр районды іздедік. Сонымен Кеңсайдан алдық қой, осы таудан жоғары жақтан. Кішкене бізге жақын болсын деп, мен отбасым, мамамдар осы жақта тұрғаннан кейін біз осы районды қарадық. Қалаға жақын, тау болса да енді жаспыз ғой екеуміз. Ол кезде таудың қиындығын, бала жоқ, өзіміз ана аяру кішкентай ауылда болды ол. Сонымен осы жақтан іздедік, осы жақтан алдық. Сосын кішкене ремонт жасадық, үйін жөндедік, әйтеуір дачный үй болған. Екеуміз еңбектендік, соған жеттік қой, алдық, кредитімізді төлеп шықтық. Бұл кісінің жолдасы да өзі де өте жақсы, андай ашық мінезді, қонақ жайлы, сондай мейірімді, мынандай тартып тұрады да өздері. Мен жолдасымның ағасы, інісі, бөлелері бәрі бізбен бірге тұрды. Ешкімді бөліп жармадым. Бәріміз бірге тұрамыз, бірге жүреміз. Бәріміз құрдас, жасымыз не болды да, жастар болды да. Қызым бар кішкентай, сабағым бар, жұмысым бар. Бәрін қатар алып жүрдім. Ол кезде енді мынандай жағдай жоқ қой.
кирдик, ал мен жуам, түнгү 12-ге дейин, 3-ке дейин ооларды жөндөп кетем. Кайындарым бар, көмөктөстү. Кегездери ишине керек. Жолдосумдан кийин кайным бар, кийимдерин де жууп коётун. Уже мен шаршап келем. Алмаш биздин орталыкка осы 2022 жылдын баш жагында өзү адилеп бизди издеп келген. Бактыт отбас тууралуу мен вообще мүлдөм билмейтимин. Одан адам үйдө отурсаң да эмне кылмайды го, жан-жака карамайбыз, или бир жумушка барабыз, келебиз, адам менен араласпагандан кийин адам эч нерсени де хабарсыз жүрө берет деп эмне кылды, бир осылай көршүлөрүбүз менен жыйналып калдык. Сол жерде көршүлөрүм бар, ошол жерде көп балалуу ана баары. Осындай бактыт отбасын билесиң ба деп, сын жок билмейм деп, осындай нелер беретинин билесиң ба деди ша, көмөк берет, окуу орталыктары бар. Сын жок дедим, сомен олар айтты, сын адресин берди. Сомен ол бактыт отбасынын бар экен, мен осы көп балалы болган кезде гана бирок билдим. Ол көп балалыларга осылай көмөктөсө, аналарга көмөктөсөтүнүн. Бактыт отбасына барган кезде мен биринчи регистрация калай тиркелем, кимден сурайм деген кезде Азалия ханымга бардым. Ол кыз кимге келдиңиз деп, осындай бир курстар бар экен, билсем бола ма деп эдим. Кандай статусуңуз не деп баарын сурады. Сол осылай көп балалы анамын деп документтеримди көрсөттүм. Сразу мен коркактап бардым, мен да ыңгайсызданыпчы. Сыз казак сураганга ыңгайсызданабыз го, көрсөтөм. Жок, наоборот, жакшы каршы алды да бизге. Отурып баарын регистрациядан жасады, нелеримди көрсөттү. Телеграм каналга сол жерден өзү тиркеп баарын косуп берди. Ошол жерде биздин жаңылыктарыбыз чыгып турат, кандай да көмөк бар, баарын ошол жерге жазып сурасаңдар болот деди. Ой, осы бір нәрсе істеуім керек, істеуім керек деп ше. Сонандай тыныш отырмайды ғой негізі. Мен ешкімнен де мысалы, балам неге барып жатыр деп ақша да сұрай алмайсың. Қазір бір туғаныңның өзі де, әркімнің өз отбасы бар. Мама бірінші күні екеумізді бірге апарды. Сосын ары қарай өзіміз жалғыз бардық. Психологқа мен бұрын ойлайтынбыз ғой, психолог дегенге мысалы біз өзіміз не қылмайды, андай адамдар барады деп қана ойлайтынбыз. Декретте жаткан любой айел адам түшүнөт деп ойлойм ша. Энди оңой эмес да, 9 ай көтөрүп он үйдө мына кичкене гармондорду ойнойт негизи ша. Неше түрлү ойлор келет, неше шаршайсың, абыр жейсиң, кээ бирөөнүкү уйкуга тартат, кээ бирөөнүкү шаршаңкыга тартат негизи. Сол кезде я сонун айтатын. Ой, осы бир нерсе істеуім керек, істеуім керек деп ша. Сонандай тыныш отурмайды ғой негізі. Бір тірлік істеуім керек деп сөйтіп тұрады әрдайым. Мен ол жерге қандай мақсатпен бардым? Бақыт отбасына бір балаларым мысалы енді әр кружок былай берсең ақшасы деген енді оңай емес та бір баланың өзіне. Сон бақыт отбасы осындай мүмкіндік беріп атса, енді әр нәрсені бір не кылмайынчы деп ше, эчкимден де мисалы балам неге барып жатыр деп акча да сурай алмайсың. Азыр бир тууганыңның өзі де, әр кімнің өз отбасы бар. Сон балаларым үшін бардым, сол жерден ағылшын курсына жаздым ұлымды. Қызымды бисер курсына жаздым. Қызым бір ай оқыды, ұлым ағылшынды бір ай оқыды. Ол бір ай оқыды, ол екеуі де бір. Бисер курсында ләззат апайымыз жақсы аяруды бірінші барғаннан талпынысы жақсы екен, қолынан бәрі келеді, ақылды сондай деп мақтап, ләззат апайымызға рахмет. Сол жерде жақсы аяруға білім беріп береді. Одан кейін Айгерім деген апай болды ағылшыннан. Екеуі де ағылшынға да екеуі бірдей барды. И қанша бала қатысты, Омар әйтеуір аяғына дейін шығып тапсырмасын бәрін орындап, апайымыз алғысын айтты, жақсы бала екен, көмек беріңіздер деп бір кітаптарын айтты, алып бере аласыздар ма деп оны да жасатып шығарып бердік, алып бердік, оқыды, жақсы оқыды екеуі де. Ол кезі мама тоже Омарға айтты, мынандай бақыт отбасыдан мындай ағылшын тілінен курс болды деді, соған қатысасың ба деді. Ал Омар болса оған иә қатысамын деді. Сосын мама бірінші күні екеумізді бірге апарды, сосын ары қарай өзіміз жалғыз бардық. Сөйтіп Омар бір айдың ішінде ағылшын тілін үйреніп шықты. Бақытты отбасыны білдім деп айтты ол кезде.
үлкен қыз аяруды оқытты ғой, немен қол өнер бисермен. Вот сол кезде айтты мен осы аяруды не бақыт отбасынан бисермен оқытып, тағы нелермен оқытып атырым. Содан қазір күшті үйреніп алды деп, оны заказға істеп, саған керек па осындай деп, тәсіп сияқты не бар. Сонымен өбей маған да істеп берсінші қолыма деп, не келіп қойған, удобно екен да, былай ұстағаннан гөрі. Сондайлар істеп, сол кезде естідім да, соны бақыт отбасынан оқып жатыр, сол жақта не істеп жатыр деп, осы аяруды сол кезде естіген бақыт отбасы жайлы. Бисер курсы туралы мама маған айтты, бақыт отбасыда осындай курс болып жатыр екен деп, сол мен қызықтым да, мен қатысамын дедім. Мен ол жақта апай күтіп алды. Маған ең бірінші резинкамен браслет тоқып үйретті, сосын жіппен тоқып үйретті, сосын таспен үйретті. Қызым осындай мен айналысады деп жаңағы WhatsApp-та статустарын көрем, қызын жасап жатқан. Содан кейін ол қыз тек бисермен емес, ол қыз би үйірмесімен де айналысады. Көп жаңағы біздің 9 мамыр айында, жаңағы 1 мамыр сондай мерекелер кезде қызы атсалысып, қатысып, жүгіріп билеп жүреді. Сол кезде де мамасы жаңағы артында жәнінде жүреді, әрдайым көліктерін тасып, шашын өріп, бояндырып, сөйтіп, поддерживать етіп жүреді. Маған ең бірінші заказдан туысқандарым, көршілерім және отбасындағы адамдарым берді. Кейбіреулеріне платный, кейбіреулеріне бесплатный бердім. Көбінде менен түйреуіштерді және жіппен тоқылатын браслеттерді сұрады. Заттарың керемет, сын қалмайды, үзіл қалмайды деп мақтайды. Рахмет саған дейді. Мен күніне бір айына бисерден тапқан ақшам 100,000 теңгеге жуық болды. Оған мен көпте уақытымды бөлген жоқпын. Кейде 1-2 заказдар қана түседі, оларға көпте уақытым кетпейді. Ол жерде одан кейін мен балаларымды курсқа жазып, Азалия ханымнан жазылдым. Одан кейін Айгүл ханым бар ол жерде, психолог, нумеролог. Маған қызық болды да, мен ол кісіні прямой эфирде отырғанын көріп қалдым. Бақыт отбасының барлық жаңалығын инстаграмнан бақылап отырамыз. Сол кезде сандар туралы айтып атты да, и маған қызық болды. Мен Айгүл ханыммен кездестім, сандарымды есептеттім, балаларымдың, өзімнің, жолдасымның. И шынымен де бала қалай, мысалы жолдасым мінезі қалай, бәрін санмен ақ баяндап берді ғой. И білмеймін, сол кісімен сөйлесіп мен өзімді таптым десем де болады, былай айтқандашы. Маған ол кісі келе алмай жүрді. Мен тікелей эфирлер беремін ғой. Тікелей эфир инстаграмда жүргізгенге сұрақтар қойды. Мен сол кезде социал маманмын ғой өзім. Психологиялар туралы, сандарды, туған күндер туралы айтқан кезде ол сол кісі мені сол кезде таныпты, біліпті, сұрақтар қойған. Сол тікелей эфирде сөйлескенбіз. Әні келем, мұны келем деп жүріп, өзі бір сәті түсіп маған келді. Сол кезде мен өзі тани бастадым, білдім қандай екен ол. Енді мән бермейсің ғой, менде тікелей эфирде қанша адамдар сұрақтар қояды, кімнің қойып жатқанындай қатты не қылмайтын түгімін. Мен сізден қатты бір күшті алдым, өзім балам туралы білдім, сізге келе алмай, жете алмай жүредім, бір жақсы болдым деп келді. Психологқа мен бұрын ойлайтынмын, психолог дегенге мысалы біз өзіміз не қылмайтын андай адамдар барады деп қана ойлайтынмын, психолог деген осы уақытқа дейін білмейді қой. Психологпен сөйлескен вообще бөлек не екен да әлем. Мысалы үшін біз үйде жастық па не ма білмейміз ғой, шаршаймыз, балалар бар, жылайды, біреу күледі, біреу таласады, үйде келінді кетінді адам бар, жұмысым бар, и уже бір шаршайсың ғой. Кей кезде бір тастап бір жерге отырғың келеді, или бір демалып біреумен сөйлескің келеді да. Мен сондай кезде бардым, көмек сұрадым, ашылдым. Мысалы мен осы уақытқа дейін мен осы бағдарламаны көріп отырса айтатын шығар, нағыз қалай не деп отыр деп. Мен ешкіммен онша сөйлеспейтінмін, ешкімге сырымды ақтармаймын. Әлі де мен андай әркімге бір нәрсемді айта бермеймін. Мен бұл бағдарламаның болатынын менде ешкім де білмейді. Жаныма жақын 2-3 адамды ғана шақырдым. Сол жерде мен Айгүл ханымға ашылып айта алдым, әңгімемді айта алдым, қандай салада істесем болады, мен мынандай болсам ба, осылай ақылдастым десем болады шы ол кісімен. Алдыма келді, қызы да оқыған бізде, бисерді оқыды, өзі массажда оқыған. Аналарды көріп отырамын ғой, бірақ өздері андай не қылмайды да, кейде бір келеді. Психолог дегенге олар ойлайды екен,
күйзеліске түскен бір ауру болу керек қой я дейді ғой. Ой, күлдім я, маған келген кезде сұрайсыз деп айтады да, мен сөйтіп ойлайтынмын дейді да, психологқа барған кезде, бірақ сіздің тікелей эфирінен кейін дейді, көргім келді сізді дейді. Өзім жеке сұрақтарым болды, өзім туралы білгім келді деп келген. Сол күліп отырып, сөйлесіп, әңгімелесіп, өзі расында білмей жүрген. Қай мамандықты таңдасам дұрыс болады, оқып жатырмын. Мен ойбай талпынысын жақсы ғой. Мен оқыған адамға, білем деген аналарға қуанам дедім. 32-де, мен уже 30 ана айтады, ой, уже 4 бала туғаннан кейін кеш қой уже деп күлдім. Жаным ау, сен әлі 32-десің, енді ғана. 4 бала тудым дегенге сен үлкен деп ойлама. Сен қайта енді ғана балдарыңа нағыз дана ана боласың дедім. Кішкентай қызым кішкентай болды да, шығады шыға алмадым ша. Өмір мен ойлаймын жақсы өзгерген сияқты бұрынға қарағанда. Балалары не істегісі келетінін жақсы айтып түсіндіре бастады. Ол жағынан да жоқ болатын да. Бұл өзі бір алмашандай күштінен тауып алады да жаңағы. Ол жерге барып мен массаж курсын оқыдым Шолпан ханымнан. Үйде отырғанда не істеймін деп, курс, қандай курс бар? Бос кезде бара берейін деймін да, не істеймін үйде отырып? Балалар қарайтына, кішкентайым бар 2 жаста. 2-ге енді толады ғой, ертең толады. Осы садикке бергенде 2 ай болды. Оған дейін мен курсқа кеттім. Үлкен қызым түскеден қарап отырады, ұлым түстен кейін қарап отырады, екеуі сабақта ғой. Уақыттарын ыңғайластырып барып келемін, курс оқып келемін. Жана ханымдармен жана психологқа барып сол жерде сөйлесем, мысалы жақсы қарсы алады да, бір қиналып не үшін келдің, бір қиналмайды, бір жақсысы мен ол кісінің бір білмеймін, риза болдым. Любой нәрсе айтасың проблемаңды, сен былай істе, сен былай істе, сен өзіңді тап, анализ жаса өзіңе деп жол көрсетеді. Не қаламшы, жақсы жол көрсетеді, жақсы бір кеңес бере алады адамға. Үшінші баласым туып не істегеннен кейін ол жаңағы айттым ғой, тортпен, тортқа өз ашылды да, сонымен торт істеймін деп сөйтіп кішкентайдан бастап жаңағы медовый торт неден, сол медовый торт, ай, сол торттармен айналысты. Одан кейін жаңағы немен айналысты, массажбен айналысты. Массажды сол бақыт отбасынан үйреніп алды. Жауапкершілікті алсам, өзім андай, өзіме ұнамай ма, ол шаршайын ба, ол жұмыс маған қиын ба, денсаулығыма зиян ба, жоқ, мен жауапкершілікті алған кейін оны до конца істеуге тырысам да, бір істегім келмейтін жұмыстар болса да істеп кетемін ше, андай апайлар айтады ғой, өзіңді тап деді ше, сен мысалы қазір бәрін істегің келіп тұрады, қолыңнан бәрі келеді екен, барлық нәрсе келеді ше, ананы да істеймін, әр нәрсенің басын не істей бересің дейді. Ол көру маған өзіме жақсы да, мысалы массаж курсында оқыдым. Одан жаңа бисер қызым оқыды, ол қызымның несінен мен үйрендім ол бисерді қалай жасау керек екенін. Екеуміз кейде қызым заказға жасап кетті, осы бәрі таныстар сұрады, қайдан үйренді, бізге де жаса деп. Сол кезде қызыма көмектестім, ол маған үйретті бисерді. Сосын Айгүл ханымның бір айтқаны маған, сол өзім алып ұшып әр нәрсеге қызықсам, сол нәрсеге кете, сол салаға кете беретінім да, любой. Ол өзіме жақсы да үйренгенім, бірақ адам өзіне не керек, соны бірінші табу керек екен, мен ойлаймын осы жұмыс жағынан өзімнің не керек екенін табуға көмектесті деп. Ал отбасымда бір анандай бір қиыншылықтар болған жоқ, бүйтіп психологқа жүгінетіндей. Менде ол жұмыс жағынан көмектесті ол кісі маған. Өмір мен ойлаймын жақсы өзгерген сияқты бұрынға қарағанда. Бұрында енді ол кезде не болды, енді білмеймін, ол кезде білдім ме білмедім ме, кейін естідім ме, енді бақыт отбасы жайлы. Бірақ осы бақыт отбасы не істегелі, ол жаңағы қызы да жаңағы уже қол өнермен айналыса бастады, ол да не ғой, кәдімгі еңбек қой енді оның бәрін істеуде. Одан кейін нені массаж үйреніп жатыр, соны тағы да сол нені өз сол оқығалы не істегелі, жаңағы торттарды үйренгелі не істегелі, оның несі ашылған уже ше. Қазір бұрынғыға қарағанда талпынысы мықты да, мынандай қай кезде звонсам, ой, қолым босамай жатыр, ананы істеп жатырмын, аняққа бардым, ананы оқыдым, жаңағы заказым бар, заказға не істеп жатырмын, сабақ оқып жатырмын деп
все равно өзгеріс кәдімгі дейді бұрынға қарап. Бұрында енді жалпы үйде ғой, енді декретте неде болғаннан кейін үйде өткізетін уақытынша. Өз-өзін іздеп келгені белгілі болды. Ол кісі бізге өзінің сүйіп жасайтын істерін айта бастады. Балалары не істегісі келетінін жақсы айтып түсіндіре бастады. Сондықтан әрине біз ол кісінің әлеуметтік әлеуетін артуға көптеген ұсыныстарды жасап бергенде, ол кісі бірден қағып алып, отбасымен келіп, бүкіл біздің курстарға қатысып, бірде курстан қалмай, ерекше әр сатыдан, әр курстан бір үлкен нәтиже алып шығатынына бізге толық сенімді болдық. Өйткені қызы бізге келіп, писателіктеніяға қатысып, аяғында үлкен табысқа ие болып жатыр екен. Мен торт пісіруде бүйтіп үйге балаларға ғана пісіретін, бірақ тортты да бір керемет бүйтіп пісіріп, о жағымдан да жоқ болатын да. Бірақ бір пісірдім, екі пісірдім, уже адам қолы үйренеді екен да, қорқынышың басылады екен. И бір қызымның несі бар, құрбысы, соның мамасы кішкентайлы болып, соған 40-нан шығаруға торт жасап бердім. Сол кезде ол кісі, неғып торт жасамайсыз, неғып заказға істемейсіз деп маған, заказға істеуге сол кісі маған итермелеп, сол кісі маған себепкер болып десем де болады. Тортты бастағаным сол үйде жаңа қызымның несінен кейін ол кісі маған жол көрсетті, осылай жасаңыз деп, мен қорқақтап жасамадым ол тортты. Сонымен бір жасадым, екі жасадым, сонымен бір-екі таныстарыма жасадым. Сонымен уже қолым үйренді, уже тортты мен іздене бастадымша Инстаграмда. Мен торттың курсын былай толықтай бір маманнан алып, әлі не істеген жоқтымша, өзім қалай бар, солай жасап. И қазір кондитерлер бұрынғыдай емес, қазір ашық бәрін Инстаграмда кондитерлердің бәрі көрсетеді. Солардың техникасына қараймын, солардың жасағанына қараймын, солардың рецепттарына қараймын. И рецепттер сатып алып бастадым. Одан бір Айзатханның несіне қатыстым, мастер-классына. Сол жерден сертификат алдым, онлайн қатыстым, бірақ онда ол кезде кішкентай қызым кішкентай болды да, ешқайда шыға алмадым, бара алмадым. И құр отырғанша не істеймін дедім де, и онлайн қатыстым. И суретке түсіріп бәрін, фотоотчет бәрін жүрдім, и ол кісі маған жақсы нәтиже көрсеттіңіз, мынау деген. Менде даже құрал сайманы да жоқ қой, үйде андай строительный шпателдер бар ғой, сондайлармен тегістеп тарелканы төңкеріп қойып, андай поворотный столик жасап алып, сөйтіп ол кісі маған риза болып сертификатын беріп, қолыңыздан келеді, қорықпаңыз деп. Иә, ақыл кеңес сұрап бірге не істейтінбіз, анадан қалай шығады, что ана себетінің басқаша ма мынан деп. Бірақ өзі бар ғой анандай ғой, креативный ма андай бір тауып алады да. Мысалға нелерде қымбат нелер ғой, андай мысалға мен сыртын белурмен себетін, ол қымбат негізі аппараты ша. Бұл өзі бір алмаш андай күштінен тауып алады да, жаңағы басқаша қылып істеп ше, өзінен істеп ана кішкене андай бюджетный кішкене арзанырақ не қылып, өзі сөйтіп істейтінін күшті қылып ша, бірақ тура сол белеу шығады да сырташа. Бақыт отбасының сол Айгүл ханым көмектесті, айтты, қорықпаңыз, осындай екен, қолыңыздан бәрі келеді екен, жауапкершілігіңіз бар екен деді, жаңа сандарымды есептеп. Сіздің ісіңіз бастасаңыз тастамайсыз, ол кейбір адамдар бастап қойып кете салады ғой, любой нәрсені шаршаса или бір заказ жоқ болып қалса. А мен одан уже не істемедім. Адам жауапкершілік алғаннан кейін уже ұйықтамасам да, қызым ауырып қалса да, ертең кететін торт болса, түн мен ұйықтамай таңға дейін жасап жіберіп, бірақ не қылатынмын ғой, демалатынмын. Алмаштың еңбекқорлығында не бір тыным таппайды ғой негізі. Бір қарасаң әйтеуір бәріне үлгереді да. Азаңда жаңағы садигіне апарады, одан не істейді. Былай айтқанда бұның үйінде де негізі адам көп негізі ше, жаңағы туысқандары көп, күйеу жағынан әйтеуір үлгеріп жатады ғой. Оның мысалы 4-5 ер адамды не істеу оңай емес. Мысалға ше, тамағын істеп жатады, тортын істеп жатады, арасында жаңағы массажға бардым деп массажын не істеп жатады. Еңбекқорлығы да еңбекқор да, бірақ жан жақты алғысы келеді енді. Жан жақты жаңағы бәрін көрсең, бәрін істеме енді. Былай айтқанда не ғой, өзі ондай не істесе де соны алып кетеді да. Мысалы ана кейбіреулер істей алмаймын деп тастап кетеді ғой, бұл кісі ондай соны бір бастайды, соны алып кетеді да. Бірақ ананы көргісі келеді, мынаны көргісі келеді, бәріне үлгереді да. Бірақ та андай действительно андай
еңбек қорымды, таза еңбек мен істейді да, былай айтқанда шы. Өзің жұмысыңды жақсы көрсең, уже ұйықтамасаң да тортты мен қанша шаршап кеп, қанша ауылға тойға барып келіп, сол күні ертесінде мен торт жіберуім келсе, тойдан кейін де келіп, ұйықтамай сол тортымды жасап жіберетін. Оған мен мамама көмектескім келеді. Мамам шаршап жүрген жұмыста болып. Мен Инстаграмнан оқысы көріп отырады ғой. Таңдаған мамандығы сол кулинария болды. Мен любой жұмыс істеуге дайынмын. Не мотивация береді десе, балаларым ғана тек қана алдыға тартады дейді. Бақытты отбасы мен өмірімді 100% өзгертті. Оған мен мамама көмектескім келеді. Мамам шаршап жүрген жұмыста болып. Мен мамама барлық тортына көмектесем, бірақ өзіме қатты ұнайтын торт өпіпай. Себебі өпіпайдың дәмі маған қатты ұнайды. Туған күнімде де мамам маған сол тортты жасап берген. Балаға да білмеймін, ата-анасы бір не болады ғой, айнасы дей ма. Балаларды да бір еңбектеніп, өз мақсатына жетсе деймін да, ұйықтап жүріп, ішкі ақша таппайды ғой, негізі бәрі еңбекпен келеді. Сол еңбекті балаларым да түсінсе деп ойлаймын. Мысалы, бала көреді ғой, мен түнмен торт жасаймын. Мен қызым, мен торт жасасам ұйықтамайды. Оформлениясын жасап береді. Мама шаршап тұрсыз, мен көмектесем деп көмектеседі. Екеуміз жасаймыз. Кішкентай қыз болса да, қолынан келетін бәрін сол жасап береді. Жуатын ыдыстары деген, енді тортта екі есе ыдыс қалады ғой. Соны екеуміз жуамыз, бүйтіп қоямыз ғой. Тоу айару, мына жерге посудомоечный машина алсақ, мына салт салып жуып алатын едік деп ше. Мысалы, енді мен гранттан ұтып алсам, бірінші очередь сондай түгел техникасын алатын едім ше. Барлық үй балаларымның қасында отырып жұмыс істейтін едім. Біздің орталықтың ең басты мақсаты бізге келген ананы өз өзін табуға көмектесу. Біз ең бастысына айтатын ақылымыз аналарға. Әрекет етуден тайынба. Әрекет етсең, бәрібір де бір жерден шығасың деп айтамыз. Алмашамызда сол бүкіл біз қандай курстарды өткіздік, сол барлық курстарына қатысып-қатысып, өзін тауып, таңдаған мамандығы сол кулинария болды. Мен Инстаграмнан оқысы көріп отырады ғой. И мен де оқысын статустарын не қаламды, қарап маған көргенін көрем да. Сосын маған өзі хабарласты. Мысалы, біз өзіміз іздеп барып, өзіміз сұрауымыз керек қой. Ол кісі звондағанда мен өзім түсінбей қалдым, грантқа қатыстыңыз ба деді. Сосын жоқ дедім, грантқа қатысқан жоқпын. Сол кісі маған жол көрсетті, грантқа қатысыңыз, дайындалыңыз, осындай жерден өтесіз, осындай нелерді онлайн оқисыз деп. Мен қазір сонымен жұмыс істеп жатырмын, құдай бұйыртса осы грантқа қатысайын деп нартәуекел деп отырмын. Бастау бизнес жобасына алмаша дайын, бизнес планы да әзірлеп қойды. Біз 100% сенімдіміз, алмаша бұл жерде ұтып, үлкен кәсіпкер атанып, әрі қарай өзінің таңдаған саласын әрі қарай алып кетеді деген сенімдіміз. Мектепте беріп отыр ғой, көп балалы деп, мысалы, екі балаға форма, екі балаға мектеп акиматтан бақыт отбасының несімен біз алдық. Канста бар, сумкасымен алдық. Мынау ұлым екі бала садикке барғаннан кейін ұлым бақыт отбасымен бесплатно екінші балаға тегін Ескендір сол тегін садикке барады. Ол да бақыт отбасымен акиматтың көмегі деп бізге ше. Әр баланың өзінің нәсібі бар ғой, бірақ жақсы жағын әйтеуір көмектерін аямайды. Білмеймін, бір ризамын ше, бір жаман нәрсесін көріп жатқан жоқпын. Сұрайды, керек па, телеграмға жазады барлық. Жұмысты да мен мысалы телеграмға қараймын, жіберіп отырады объявление, түрлі жұмыстар жібереді. Сол өзіме ыңғайлы графикпен жұмыс тауып алдым, сол жерден звондап білдім. Сол балалар маған ең несі, жолдасым азаңда ерте кетеді, кешке жай келеді. Балаларымды садикке апарып алып келу мен үшін бірінші орында тұр ғой. Енді сол графигі қалай, жұмыс ыңғайлы, маған пол жуам ба, әлде бір уборка жасаймын ба, әлде бір жүгіріп бір нәрсе істеймін ба, маған балаларыма апарып алып келетін уақыт ыңғайлы болса, мен любой жұмыс істеуге дайынмын. Сол жерден объявлениеден өзіме ыңғайлы графикпен жұмыс таптым. Соны істеп отырмын, балаларымды апарып тастаймын, 8:30 жұмысқа барамын, соның жұмысымды бітіремін. Кешке 5:30 шығамын ол жерден. Балаларымды алып та алып үйге қайтамын. Мен үйге келемін,
Özüm жолдасым бирге турат, агасы менен энеси бар. Оларга тамак жасайм. Ол жумстан жай келет, 10-11'de келет. Балаларымдын тамагын берем. Сомен 12 болот, саат 12'ден кийин 4'ка кирсем го. Бәрін жатқызып, кішкентай қызым бар, сол ұйықтайт, қалай. Содан кейін сразу торт жасайм. Бір 2 сағат, 3 сағат ұйықтайын да, тұрып жұмысыма кете беремін. Бірақ ешқашан торт жасап жүрмін деп жұмысқа бір кешігіп көрмеппін. Не мотивация береді десе, балаларым ғана тек қана алдыға тартады дейді. Сондықтан біз өте алмашамызды жақсы көреміз. Және де басқа аналарға бұл қызымыз уже үлгі боларлықтай. Бір ұрсып жүргенін көрген жоқпын шыны керек, шын айтам. Әрдайым күліп жүреді, жаңа осы екі кішкентайын тасып жүреді. Кіші ұл мен кіші қызын балабақшадан алып келе жатқанда, алып бара жатқан кезде таңертең жолып қаламыз. Бақытты отбасы мен өмірімді 100% өзгертті. Бұрын не ұйықтап, балалармен не істеп жүретінмін ғой, мысалы үшін балалар бақытты отбасы. Білмеймін, мені бір оятты десем де болатшы, бір мақсат қоюыма да себепкер болды десем де болады. Өйткені осы уақытқа дейін мен білсем, ондай бір оқудың бар екенін, осындай бір көмектің бар екенін, енді мен баяғыда өзімде істейтін едім деймін да, мен білген жоқым шыны керек, ондай бақытты отбасы бар екенін, ондай көмек беретінін, тегін оқулар бар екенін осы уақытқа дейін білмеппін мен. Ал бұрын ондай заман болмады ғой, енді енді қазір бәрі Инстаграм бар, бәрі ашық қой. Бақытты отбасы 100% өзгертті деп айта аламын.